Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен день и ночь, күн мен түн деген песочный печеньесін пісіреміз. Өте дәмді әрі қытырлақ печенье болып шығады. Ол үшін бізге ұн, сахарная пудра, қатты сары май және де жұмыртқа керек болады. Ұзымызға ұнымызды салып, үстінен сахарная пудрамызды саламыз. Туралған сары майымызды салып, жақсылап тұрып, ұнмен араластырамыз, қолымызбен мыжғылап. Сары май мен ұн толықтай араласу керек. Үгітілген ұнтақты қамыр болып шығады. Енді осыған жұмыртқамызды қосып, жақсылап жұмсақ қамыр елейміз. Қамыр өте жұмсақ, сондай эластичный, жұмыс жасауға қолайлы қамыр болып шығады. Енді осы қамырымызды екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігін бір шетке қойып, екінші бөлігіне какаоны араластырамыз, сонда бізде шоколадный тесто болып шығады. Какаомызды салғаннан кейін жақсылап тұрып ұзағынан араластырамыз. Толығымен арасы ала болмай, какаомен қамырымыз араласу керек. Столымызға пешіве кленкіні жайып, екі түрлі қамырымызды, бірінші ақ қамырымызды осылай колбаса пішін деп ұзыннан домалақып жайып шығамыз. Оның жанына шоколадный жаңағы қамырымызды тура дәл солай ұзыннан колбаса пішін деп созып жайып шығамыз. Екеуін біріктіріп қосып, пешіве кленкімізбен тығыздап орап, арасында ауа қалмау керек. Осылай жақсылап орап, екі жанынан қысып, колбаса пішінге келтіріп, 30 минутқа морозильникке салып қоямыз. 30 минут өткеннен кейін морозилкімізден алып, арасы 1-1,5 сантиметрдей етіп кесіп алып, пышағыңыз міндетті түрде өткір болу керек. Табамызға салып, 180 градуста 12-15 минут аралығында сары түсті болғанша пісіріп аламыз. Печеньелер өте тез піседі, сондықтан әрдайым бақылап тұрған дұрыс.